Бүгін елімізге Малайзияның премьер-министрі Ануар Ибрагим ресми сапармен келді. Ақорда резиденциясында мәртебелі мейманды салтанатты түрде қарсы алу рәсімі өтті. Қасым Жомарт Тоқаев пен Ануар Ибрагим бір-біріне ресми делегация мүшелерін таныстырды. Құрмет қарауылының бастығы Қазақстан президенті мен Малайзия премьер-министріне рапорт беріп, екі мемлекеттің әнұрандары шырқалды. Салтанатты рәсімнен кейін Қасым Жомарт Тоқаев пен Ануар Ибрагим келіссөз залына барды. Қазақстан мен Малайзияны ұзақ жылғы достық пен өзара ынтымақтастық арқауы байланыстырады. Бізде бұл бағытта жақсы дәстүр қалыптасқан. Сондықтан сіздің сапарыңыз екі елдің арасындағы байланыстарды одан әрі дамытуға тың серпін береді деп сенемін. Біз көптеген маңызды салаларда өзара ықпалдастығымыз бен ынтымақтастығымызды одан әрі нығайту үшін қосымша күш жұмсауға дайынбыз. Әңгімелесу барысында Қасым Жомарт Тоқаев пен Ануар Ибрагим саяси, сауда-экономикалық, инвестициялық және гуманитарлық салалардағы ықпалдастықты кеңейту жолдарын қарастырды. Сондай-ақ тараптар өңірлік және халықаралық күн тәртібіндегі өзекті мәселелер жөнінде пікір алмасты. Ковид кезінде сауда саттығы әсіресе Қазақстанның экспорты төмендеп кетті. Қазір Малайзияның статистикасынан байқағанымыздай, біздің экспорт 30%-ға артқан. Жоғары деңгейдегі саяси қарым-қатынас алыс-беріске үлкен серпін мен жаңа бағдар береді. Мәселен, көлік логистика саласы. Қазір Малайзияның әуе компаниясы Қазақстанға шығып, тікелей әуе қатынасы жолға қойылып жатыр. Өткен жылы мен айтқандай 3,5 мың адам осында келді, турист боп. Вот биыл енді өздеріңіз жаңа естігендей, біз самолет жібердік. Куала-Лумпур, Алматы осы рейсті пайдалана отырып, бір 10 мыңға дейін биыл туристердің санын жеткіземіз деп